Армардах тағайын. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Эфир тізгінінде мен Гүлдана Санжан. Бүгін сәуір айының 26-шы жаңасы. Апта күні сәттілікке толы сәрсенбі. Ендеше бүгінгі күндеріңіз нұрлы болғай деген ізгі тілек білдіре отыра, бағдарлама шымылдығын әсем әнмен ашамыз. Арна қосулы болсын. Әндіңде естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын тесері бар.
Ақылдының сөзінде ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар. Әсеменнен соң бағдарламамызды дарынды тұлғаның даналық сөздермен жалғастырамыз. Ғылымның анасы пәлсапа дейтін болсақ, пәлсапаның пырағын ертеп мініп, пайымды пікір айтқан парасат иесінің бірі Аристотель. Шындықтың шырағын шағып, шынайылықтың шебер үлгісін қалыптастырған. Платонның шәкірті шартарапқа алтынға айырбастамайтын асыл ойларымен танылған. Дәуірлердің дәрібін дөп басқан данагөй кейінгі ұрпаққа не дейді екен? Даналық ойдан дән іздеп көрелік. Таң сәріде оянған дұрыс, себебі бұл әдет мықты денсаулыққа, байлық пен даналыққа жетелейді. Достық өмір үшін ең қажетті құндылық, өйткені адам барлық игілікке ие болса да дос жарансыз өмір қаламақ емес. Ерлік аяулы қасиет, соның арқасында адамдар қауіп-қатер үстінде тамаша істер істейді. Ақыл тек білімде ғана емес, білімді іс жүзінде қолдана білуде. Бақытты сырттан емес, жүрегіңнен таба біл. Өмірдің мәні айналаңа қызмет етіп, көмек көрсетуде. Маған достықта шындықтағым бар, дегенмен әр қашан шындықты бірінші орынға қоямын. Өмір қимылды талап етеді. Жомарт адам керекті кезде керекті адамға керекті нәрсесін беретін жан. Қанағаты бар адамға бақыт бұйырған. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. 2020 жылдан бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры іске қосылды. Мұның арқасында азаматтардың МРТ компьютерлік томография, стоматология сынды қымбат қызметтерге тегін қол жеткізу мүмкіндігі бар. Ол үшін өз статусын анықтап, ортақ қорға жүйелі түрде ақша аударулары қажет. Ал жеңілдік бойынша сақтандыру кімдерге беріледі? Бірге білейік. Мәмс туралы заңға сәйкес жасына қарамастан күндізгі оқу нысаны бойынша оқитындардың барлығы азаматтардың жеңілдікті санатына кіреді. Олар үшін мәмс жарналарын мемлекет төлейді. Қазақстанда оқитын студенттер үшін сақтандырылған мәртебесін алу алгоритмі. Сақтандырылғандар мәртебесі Қазақстан аумағында оқитын азаматтарға жеңілдік ретінде беріледі және олардың деректері оқу орнының ақпараттық жүйесіне енгізіледі. Деректерді енгізуге студенттер оқитын оқу орындарының әкімшілігі немесе деканаттардың қызметкерлері жауапты болады. ЖСН оқу кезеңі және оқу нысанын дұрыс толтыру міндетті шарт болып табылады. Егер бұл жолдар дұрыс толтырылмаған жағдайда, онда сақтандырудың жеңілдетілген мәртебесі автоматты түрде берілмейді. Егер отандық жоғарғы оқу орындарының студенттері сақтандырылмаған болса, не істеу керек? Мәртебе студент туралы тиісті ақпараттың болуына байланысты берілетіндіктен, сіз өзіңіздің оқу орныңыздағы жауапты қызметкерге хабарласып, ақпараттық жүйеге деректерді тексеруді сұрауыңыз қажет. Кейде ақпараттың жаңартылмағаны анықталады. Шетелде оқитын қазақстандықтар үшін сақтандырылған мәртебесін алу алгоритмі. Шетелдік оқу орындарында оқитын қазақстандық күндізгі оқу нысанының студенттері мәмс жүйесіне сақтандырылған тұлғалардың автоматты түрде жеңілдік мәртебесін ала алмайды. Ол үшін олар жүйеге өздігінен тіркелуі керек. Электрондық үкімет порталындағы ізденіс жолына келесіні енгізу, шетелде оқитын студенттерді тіркеу, ашылған терезедегі өтінішті толтыру және оқуды растайтын құжаттарды қоса беру қажет. Өтінішке электронды цифрлық қолтаңба көмегімен қол қою. Сақтандырудың жеңілдікті мәртебесі жолдарды дұрыс толтырған жағдайда 10 жұмыс күн ішінде беріледі. Өкінішке орай күндізгі нысанда оқитын студенттердің барлығы мәмс туралы заң бойынша өздерінің жеңілдік берілгендер санатында екендігін және мәмске жарналар мен аударымдарды төлеулері қажет еместігін біле бермейді. Әсіресе шетелде білім алып жүрген студенттер. Киімде бүкіл ұлттың жалпы халықтың болмысы жатыр, ал қызға 40 үйден тию жасаған қазақ қыз келіншектерінің киімінде көшпелі ұлттың қатпарлы тарихы қатталып жатқандай. Қыз етегінің ұзын болу себебі ибалықты білдірсе, кимешек секілді киімдер көшпелі халықты желдің өтінен, күннің ыстығынан, қыстың ызғарынан қорғаған. Кішкентай қыз жаңа туған нәрестеге әлбетте ит көйлек кигізген, ал есі кіріп қалған қыз балаларға көйлек кигізіп, тұлымшағын өріп қойған, басына тақия кигізіп, үстіне тізесін жауып тұратын көйлектер кигізген. Бой жеткен, жаздыгүні жұқа матадан тігілген тақия кисе, қыста бөрік киген, тұрмысқа шықпаған бой жеткен барынша сәнді киініп жүрген. Қыздардың киімдері қайта оралмас дәуірінің белгісіндей аса ұқыптылықпен тігілген, ой
өрнектің сан түрімен әшекейленіп, түрлі тастармен безендірілген. Бұрымын әсемде бөріп қойып, шолпысын сылдырлатып жүрген бойжеткендер талай жүректі дүреткізген. Қазақ қыздары осынау сұлулығын сырт көзбен бүкпей, керсінше қырмызы күлдей қолпырып жүрген. Әсіресе шаш күтіміне ерекше қарап, кейде қыз сұлулығын шаш сұлулығымен өлшейтінде замандар болған. Қазіргі кезде жігіттердің қандай қыздар ұнайды деген сұраққа ойланбастан шашы ұзын қыздар деп жауап беретіні сол түсініктің жұрнағы. Шашқа бойжеткенмен оның жеңгелері ерекше құрметпен, күтіммен қараған. Шашқа арналып тағылған әшекейдің түр-түрі қыздардың қобдиш жасынан табылған. Аңыз болып, көрінер қыздар сұлу шашпауымен, бұрымын кейіп сілкіп тастауымен деген өлең жолдары қалған. Келіншек, керім жібек басына сәлде орайды, бір ораған сәлдесін жүз орайды. Халық өлеңі. Келін өзге шаңырақтың босағасына аттаған соң оған жаулық салып еншілейді. Яғни орамал тұрмысқа шыққандықтың белгісі. Балалы болмағанға дейін үй тірлігін атқарғанда кедергі келтірмес үшін, тамақ пісіргенде шашы тамаққа түсіп кетпес үшін басына орамал тағып жүреді. Сондай-ақ жас келін сұқтанған көзден сақтану үшін де орамал тартады. Наным сенімі берік халқымыз келінін тіл көзден сақтау үшін орамал таққызған. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде ақпараттық танымдық қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы, ал дәл қазір арналарыңызды әдемі әуен қабыл алыңыздар. Жарқын болашақ, жалғасын елім, төсіңде сүрген.
Ярасында ұлттық кейім ұлт мәдениетінің жарқын көрінісі. Ұл қыздарымыз ұлттық кейімді Наурыз мейрамында ғана емес, басқа да мерекелерде ғана емес күнделікті киіп жүрсе жарасымды болар еттеген мемлекет басшысының сөзін негізге ала отырып, өңірімізде ұлттық кейім ұлт ажары атты облыстық ұлттық кейімдер байқау өтті. Байқауға 53 қыз келінше қатысып, ұлттық нақыштағы кәжекей көйлектердің дайындау шеберлігі бағаланды. Қымбатты көрермен, осы орайда біздің студиямызға 30 жылдан астам қолөнер саласына еңбек етіп келе жатқан меймандарымыз жайғасқан болатын. Ендеше таныс болыңыздар. Алтынай Мұрқы қызы, Майра Жақан қызы және Ұлболсын Сейт қызы. Біздің студия меймандарына қояр сауалдарыңыз, білдірер лебіздеріңіз болса мархабат, байланыс номері экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Студия төріне қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер. Атаулы байқауға қатысып, өздеріңіздің өнерлеріңізді көрсеткен екенсіздер. Ұлттық кейім ұлт ажары атты облыстық байқау өтті деп айтып жатырмыз ғой, иә? Жалпы осы байқаудың негізгі мән-маңызы парасатына тоқталсақ осы орайда. Бұл кеше ғана болып өткен өзіміздегі мынау Олимпиад компаниясының ұйымдастыруыменен болған аламан бәйгеміз біздің Қызылордада дүбірлі республика жүзінде қаншама жаңа ат бәйге айтсеистердің басын жинап бәйге өтіп жатыр. Ол үшін бізге қуанамыз. Ол да біздің бір қазақтың ойыны салт-дәстүріндегі және сол жерге мынау бізді қолөнершілердің мынау қазақтың жас қыздарының келіндерінің аналарының киім кию үлгісі ұлттық киімді дәріптеу жөнінде үлкен жаңағы шара ұйымдастырылды. Және ол жерде 53 қыз келіншек болды. Шара өте жақсы деңгейде өтті. Ол жерге облыс әкімі Нәлібаев мырзаның өзі де болып сол жерде сөз сөйлеп марапаттар болды. Және мен мынау өзімнің ұжымымнан менің 3 қызым қатысты. Барып қатысты сол жерге. Және әрине өзімде сол қазақтың мынау әжелеріміздің өзімізде әже болдық қазір. Мына кимешегімізді дәріптейік деп біз осы кимешекпен өзімде кірдім. Яғни бұл байқаудың ұйымдастырылып отырған мән-маңызы өте жоғары болды дейсіздер ғой, иә? Әрине, өткен мына өскелең жастарға, өсіп келе жатқан қыз келіншектерімізге, балаларымызға, мынау артымыздағы немерелеріміздің мынау әсіресе қыз балдардың киім кию үлгісі қазір мынау батысқа еліктеп бізде әртүрлі ашық-шашық киімге еліктеп киіп бара жатқан жастар жоқ емес, баршылық. Ащы да болса шындығымыз. Бірақ дей тұрғанмен біз осы қазақтың аналары мына үлкен бас болып осы өзіміздің қазақтың ұлттық киімдерімізді дәріптей жүрсек, ол әрине көргенін жасайды. Қыз келіншектер тәрбие алады деген ойдамын. Жалпы бұл байқауда өздеріңіз қандай ерекшеліктермен көптің көзайымына айналдыңыздар? Қазақта ақиқ ақын Мұқағали Мақатаев айтқан ғой, қалайша ақынмын деп айта аламын, қазақтың өз айтқанын қайталадым, күпі киген қазақтың қара өлеңін шекпен киіп өзіне қайтарамын дегендей, бұл сан ғасырдан бері келе жатқан қазақтың қолөнері. Сондықтан ол біздің мақсатымыз соны заманауи түрде өңдеп, қайтадан әдемілеп, неше түрлі жаңалап шығару біздің міндетіміз деп ойлаймын. Сондықтан сол салада қазақтың ши құрағымен, біз қазақта ойымен ой айтқан еліміз дейміз. Сондықтан біздің әрбір өнеріміз сөйлеп тұру керек. Мен қазақпын, мен қазақтың өнерімін деп. Сондықтан сол мақсатта жастарға үлгі көрсету мақсатында, жасымыз 70-ге кеп қалса да өзім сол мақсатпен жұмыс істеп жатырмын. Тамаша. Жалпы қазіргі таңда осы қазақ нақыштағы киімдерді айтып жатырмыз ғой, мемлекет басшысының өзі айтты, белгілі бір мерекелерде ғана емес, Наурыз думандарда емес, біз қазақ екенімізді тек қана сондай мерекелерде екен ғана сезініп қана қоймауымыз керек, күнделікті түрде дәріптеуіміз керек деп жатады. Осы тұрғыда өздеріңізден тағы да Ұлболсын ханым сұрағым келіп кетіп отыр. Жалпы айтып жатамыз ғой, әртүрлі кимешекте біздің қасымызда отырған апаларымыз жақсы өздерін көрсетіп дәріптеп жүрсе, өздеріңізде жаңа тұрғыда, жаңа заманауи бағытта ерекшеленіп, күнделікті тұрғыда осы киімдерді киюге болатынын дәлелдеп жүрсіздер. Осы тұрғыда не айтасыздар? Мен ғой енді Ұлболсын. Жаңа айтып кеттім ғой. Жаңа тұрғыда деп, біз жаңа қазақтың өнерін қайтсек те дамытып, заманауи, біздің жаңағы президентіміз айтып кетті ғой, тек ұлттық мерекелерде емес, күнделікті өмірде қазақтың нақышымен киім киіңіздер деп. Кейбір елдерге қараймыз кейде, мысалы Өзбекстан, өзбекше ала көйлегін киіп,
тахиясын кийип жүргенде олардын өзбек экени көрүнүп турат. Тажикстанда алып карасаң, мактанып турат, мактанып турат. Мен тажикпин деп турат. Сол сыякта бизде неге казакпин деп казак калкы дүйнө жүзүндө эң биринчи орунда туруу керек деген максатта өстүп осындай кимешекпен жүргенди максат этип жатырбыз. Мен өзүм мына кимешекти тигип жүрүм соңку убакта. Өйткени казакта өткөн өтей бабай деген өте сыйлы кісі болған. Ол айтқан, қазақтың кимешегі әйелдің әдемілігінің, сұлулығының парасаттылығы көрініп тұреді. Қазақша кимешек киген анада деп. Сондықтан жан жағымдағыларға жүрген жерімде осы насихаттап айтып жүрем. Өзімде кимешекті тігем, тігіп берем, үлкен кісілерге, жанымдағыларға айтса болды бірден тігіп берем, да? Ұнайтыс ол. Өйткені қазақ халқы әсіресе мына үлкендерден бата алған, солардың өнегесімен жүру керек. Сондықтан неге біздер соны насихаттамаймыз деп ойлаймын мен. Кию керек. Тамаша. Майра ханым, өзіңіздің алып қосарыңыз болса, заманауи жас ретінде әдемі киім кешектердің барлығын қазіргі таңда киіп жүру. Мысалға айтып жатырмыз ғой, тақырыптың өзі ұлттық киім ұлтажары ретінде өтті. Ал бүгінгінің қарагөз қыздары сол жаңағыдай дүниені өздерінің бойына сіңіре алып жүр ме? Қаншалықты біз батысқа еліктеуіміз керек? Неліктен біз өзіміздің ұлттық болмысымызды, ұлттық киімдерімізді кимеске? Өзіңіз секілді заманауи тұрғыда әдемі сырғалармен түрлі дүниені ұйқастыра, ұштастыра отыра. Дұрыс айтасыз. Ұлттық киімді киіп жүру, енді прям ұлттық киімді киіп жүру емес, ұлттық нақышта дұрыс айтасыз. Безендіріп жаңағы киімдерді киіп жүруге болады. Жас қыздарға, және де офисный киімдерді ұлттық киім есебінде киюге болады. Ұлттық нақышты оюлар салып, әшекелер салып, солай жүрсе біздің қазақтың қыздары нұр үстіне нұр болып, әдемі болып кетер еді. Сұлулықтары, ажарлықтары одан саман. Біздің әшекелеріміз мысалға қандай әдемі қазақтың әшекелері. Кез келген қыздың ажарын ашып, сұлу қылып көрсетеді. Қазір мен қыздарды көрем, көп қыздар. Енді біз осы дизайнерлер жұмыс істеп көрсетіп, жаңағы Инстаграм парақшасына қоямыз. Сол жақтан көріп, ұнатып, заказ беріп, тіктірді киіп алып жүргендер бар. Тажекейді, жаңағы тақияны, және шекелікті дейді. Шекелікті де тағып жүреді қазір қыздар. Және де сәнге айналып бара жатыр қазір негізі ұлттық киім. Бұрынғыдай артта қалып жатқан жоқ, керісінше даму үстіне даму үстінде дейсіздер ғой. Тамаша. Жалпы осы белгілі бір өнерді насихаттап жүрсіздер ғой енді әртүрлі додаларда. Тағы да қандай бұл жобадан басқа дүниелерде бой көрсетіп өздеріңіздің ұлттық нақыштағы дүниелеріңізді көпшілікке паш етіп көрмелерде жүрсіздер? Қандай байқауларда бақтардыңыздар? Кеше ғана осы наурыз айының 17-18 жұлдызында Астана қаласында Тақия Фест деген Құнды Жұманияз қызы Азатон бренд қала негізін қалаушысы ханым менен бірлесіп ол фестивальдің жетекшісі мына мен болдым Қызылорда облысында тұрып ол мен үшін өте жетістік үлкен. Тамаша. Сол үлкен республика деңгейінде үлкен кең ауқымды іс шара жүргіздік, және іс шара болған жерде ол жерде әрі көрме әрі жәрмеңке болды. Қазақстанның барлық облыстарынан, әр облыстан өздерінің жасаған дүниелерін, әр облыстың мысалға бізде жаңа айтады ғой, бәріміз біріміз қазақ болғанмен де әркімнің киім кию үлгісі, мынау кимешегіміздің өзін тағудың өңірге қарай бөлінетін деттері бар. Өзі соның кимешектерінің киісі, соның бәрі сол жерде керемет үлкен мынау президентіміздің, алғаш президентіміздің мұражайында өткіздік. Өте керемет болды фестиваліміз. Және ол жерге өзіміздің осы сыр өңірінен, Қызылорда облысынан, аудандардан, ауылдардан өзімен еріп 31 қызды алып бардым. Ол жерде көп бала аналар да бар, жас ана да бар, зейнеткер аналар да бар. Ол жерде әр саланың нелері болды, қызметкерлері болды, бірақ дей тұрғанмен бәрі айналып келгенде анадан дарыған, мына бізге қолөнер деген осы өнерден айналып келгенде сол өнер бізді бәріміздің басымызды қосып сол жерге сол бір өнердің несіне арқасында бәріміз сол жерде болдық. Және мен мақтана кете айтатыным, біздің Қызылорда облысының 31 қызы бүкіл республика бойынша Тақия Фест фестивалінде бірінші орынды иеленіп келді. Және де ол жерде біздің
өте мақтанғанда да мен тұрарлықтай деп айтам, министерстводан. Мәдени және спорт министрлігінен біз алғыс хат алдық, 31 қызымызға алғыс хат алып беріп келдім. Тамаша. Одан кейін енді Қызылордаға келдік қой. Көңілді, қуанышты сәтпен біз Қызылорда халқының, Қызылорда облысының қолөнер шеберлерінің атын шығардық десек те болады. Сонымен Қызылордада ұйымдастырушылар естіп бізді шақырды. Мынау республикалық әйелдер Әйелдер күші альянсымен бірлесіп, біз мына сырдың шебер аналары соларды шақырып, мына Арай Сити Мол деген үлкен сауда үйі бар ғой. Сол жерде керемет көрме өткізілді. Жалғыз көрме емес, салт дәстүрін, киімін, әсіресе бас киімін дәріптеуде, тақиядан кимешекке дейін деген тақырыпта шер ұйымдастырылды. Енді керемет өтті, о жерде қаншама халық жүріп өтті, көрді, сорада тұрып-тұрып, қызықтап, енді керемет өтті. Сол іс шараны ұйымдастырған, мына қасымызда отырған Алтынай Бұлаева ханым деп айтайын, еңбегі өте зор, жақсының жақсылығы айт, мерей тасын дейді ғой. Сондықтан осы студияда айтқанда дұрыс көріп жатырмын. Және Қызылорданың ұйымдастырушы іскер жаңағы Әйелдер күші альянс төрайымы Аида Абибуллаева және Рахима Қаржаубаевна мен бірлескен осындай керемет іс-шара өтті. Өте жақсы өтті. Жәрмеңке өтті. Біздің Астана қаласынан алып келген барған қыздарға берілген мына үлкен алтын тақия фестивалінен естелік ретінде осындай статуэтка бердік. Одан келгеннен кейін, одан кейін келгеннен кейін мына Ара Сити Молда жаңа айтып жатырмыз ғой. Сол жердегі мына менің дизайн ұйымдастыру өзімнің. Енді осыны дизайнды ұйымдастырған мына тігін машинкасы ғой. Осы Алтынай ханымның өзінің идеясымен жасалды. Бізге қатты ұнады осы. Енді осы тігін машинкасымен біз өмір бойы еңбек еттік. Инемен осы машинкамен тіктік. Бір кішкене әңгімен айтып кетуге бола ма? Сол 30 қолөнер шеберінің арасында мына Аралдық Тәуен деген апайлары бар. Ол да менімен қатарлас үлкен кісі. Сол бір Астанаға барған кезде осы тігін машинкасы туралы әңгіме болған кезде мен дейді тігін машинкасын құшақтап тұрып рахмет айтам дейді ғой. Өйткені мен осының арқасында нан таптым, отбасымды асырадым, үйде отырып ақ қызмет жасамай ақ осындай семьямды асырадым. Сонда рахмет айтамын осы машинкаға деп тұрып айтқан кезде біздің өзімізге де әсерлі болды. Осының құны біз үшін ерекше деп айтамын, айтқым келеді. Осы келгеннен кейін осы 31 шеберіміз сол жерде Астанаға барып келгеннен кейін сол кісілердің қанша жол жүріп келдік деп осы сый құрметі ретінде алғыс хаттар менен жаңағы әйелдер күші альянсы қоғамының басшылығы менен бірлесіп осындай өзімнің алтын статуэткам менен машинке алтын машинесіменен және алғыс хаттармен марапатталды және оны айта кететін бұны әрине мен жалғыз өзім жасамаймын. Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас деп қазақта неміз бар. Менің жанымда болысып жүрген алға ұстар, бетке ұстар мұның қасымда тұрған апайым, менің ең үлкен топ ішіндегі, ұжымның ішіндегі ең үлкен анамыз және өзімнің жанымда осы тақия фест басталады дегеннен бастап менімен бірге күліп, мен қиналсам қиналып, менімен бірге күн түн ұйықтамай түн ортасы болсын осы жанымда сейіл бар шамшырақ деген ол да Арал қаласындағы жеке кәсіпкер өзіммен жүрген ол да қолөнерші ана бар. Өте рахметімді айтамын шамшыраққа да және өзіммен бірге барған алтындай алтын асықтай анадан дара туған 31 шеберіме алғысым өте шексіз менің. Тамаша. Жалпы айтып жатамыз ғой, қазіргі таңда өздеріңіз түрлі дүниелерді жасаумен айналысып жатарсыздар деп. Басымдықты қай бағытқа бересіздер? Кәсіп ретінде ме, әлде шәкірт тәрбиелеуге ме? Қанша шәкірттеріңіз бар? Осы тұрғыда да өрбітсек. Шәкірт тәрбиелеу жөнінде республика көлемінде мен қолөнерден шәкірт тәрбиелеуден қазір менде 300-ден аса шәкіртім бар. Бүкіл республика төңірегінде 300-ден аса ол жаңағы қазақта бала санын айтпайды дейді ма? Иә. Кереметсіз бар ғой, әзіл болсын деп жатырмын, бірақ негізінде бір жағы 300 деп жай ғана айта қояйын, 300-ден аса жеке өзімнің жеке шәкіртім бар. Және бұл біздің қазақтың ұлттық құрақ өнерін насихаттап үйретіп жүргенім.
Үйренім деген қыздар, қыз-келіншектер болса, но телефон номерімді жазсаңыздар болады, хабарласуларына болады, әрқашанда мен дайын. Майра ханым, өзіңіз дизайнерлік тұрғыда не айтасыз? Қандай дүниеге басымдық берген абзал ең бірінші дүниені жасар кезде? Және біздің студиямызда байқап отырсақ әдемі этностильдегі киімдер тұр екен, иә, мына жақта, мына жақта. Тақиясы да өзімен әшекелері де бір-біріне үйлесімділік тауып тұрған. Бұл киімдер, бұл киімді кәдімгі күнделікті киюге болады. Қыздарға соны күнделікті киім есебінде киюге болады. Мысалы, плащ, тренч киеді ғой қазір қыздар. Әрине. Да, вот соның орнына киюге болады. Соның орнына өзіміздің ұлттық нақышта өрнектелген дүниелерді кию. Және нақыштағы заманауи түрлері. Заманауи түрі, креативно деп айтады. Креативно, заманауи үлгіде жасалған. Қазір көп қыздар ұсыныс тасталып жатыр. Сұраныста көп бұл шапандар, өте көп қазір. Қыздар да, тұтынушы қыздар да өзінің идеяларын айтады дейсіздер ғой. Әрине, осындай болса, олар да идеяларын қосады. Бізде идеямызды қосамыз, сонымен әдемі осындай туындылар туады. Өйткені қазіргі таңда өзімізде байқап жатамыз ғой, әртүрлі әлеуметтік желілерде бір қыздың кигені екінші қызда қайталанбайды. Жеке дара бөлек бір әдемі туынды болып, авторлық бақыт болып шыға келеді, иә? Иә. Тамаша. Жалпы өздеріңіз арнайы үйірмелер, шеберлік сағаттар қаншалықты жиі ұйымдастырып тұрасыздар? Олай деп отырғанымыз, мысалға, біз құрақты сіз бір қыздарға, аруларға үйрету бір басқа да, оның мағынасын үйретіп отырып тігу бір басқа. Осы тұрғыда не айтасыздар? Қаншалықты жиі жасап жатқан дүниелеріне, мән маңызына тоқталуға бағыттайсыздар? Иә, біз жасаған кезде әсіресе айттым ғой, келешек ұрпаққа деп, соны қызықтырып, осы жерде заманауи дегенім, мысалы, мынадай сумкалар, ана жерде де тігілген сумкалар бар. Соны біз күнделікті өмірде неге пайдаланбасқа? Кішкентай кәдесый деген бар. Бір жерге барғанда біз ұлттық сол нақышпен барсақ, соны олар қызығады жастар. Әрине. Апайнау жақсы екен дейді де, соны біз сол керек соларға біз үйретіп отырамыз бір жағынан. Оңай тігілу де оңай, осылай тіксең болады деп, ол көп қаражатты да керек етпейді. Күнделікті өмірде соларға біз ықпал жасап отырамыз да, жаңағы көрсетіп. Мына жерде тақиялар қазір киіп жатыр. Қыздар деген қазір көшеде киіп жүр ғой, қалай қуанбасқа. Осы тақияны киіп алып, кішкентай бүлдіршін қыздарымыз киіп алып, мынаш. Мынаны біз Астанаға барғанда біз бәріміз бірдей киініп алғанбыз ғой, дресс-код қып қызыл. Осыны тақияны ұстап тіктік та, бәрі қызықты. Сөзіңізді бөлейді. Біз қызыл тақияны не үшін ұстадық? Ол жерде бірінші фестивальдің атауы тақия фест. Тақия фест біріншіден. Екіншіден, неге именно Қызылорда облысы, сыр өңірі неге қызыл тақия деп, біздің Қызылордамыздың қызыл сөзін алып, дресс-код 31 анамыз қызыл тақиямен шықтық. Мен немерелерім бәрі ер балдарда, біреу ғана қыз немерем бар, Айлин деген. Соған арнай тіктім ғой, анау үлкен елордада осы ұстап, соны немерем сондай өнерлі болсын, қаншама аналардың тілегімен сондай халыққа, елге танымал қыз болсын деп ырымғып, өзім немереме тіккен тақиям мынау. Тамаша. Керемет. Жалпы айтып жатамыз ғой, қолөнер саласы екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол шыдамдылық пен шығармашылықты талап ететін өнер деп жатамыз ғой. Осы тұрғыда бір адамдарға бұл өнер әкенің жаңағыдай қаны ананың сүтімен келеді деп жатамыз. Өздеріңіз бұл өнер саласына, шығармашылық бағытқа, қолөнер саласына қалай келдіңіздер? Біз енді өз басым, менің анам өте смер шебер кісі болды. Иманды болсын, дүниеден озып кетті. Бірақ бала күнімізден біз Баулыда. Бала күнімізден анам марқұм оюды ойып, әлесімде екі оқимын ба, үш оқитын кездерінде сол оюды кигіз, кәдімгі киізді текеметті басады да, соның бетіне оюды апам қойып береді, соны көктеп тігіп береді. Апам дейміз жаңа, соны отырғызып қойып, бала болып ойнамапты екенбіз. Мен өз кезде қарап ойлап отырсам, соның жиегіне жаңағы тесма дейміз ғой, кішкене өрнектелген жібі бар жаңағы. Я болмаса шешем марқұм бірше оңға қарай иірген, бірше солға қарай иірілген жібім бар дейді, жаңағы ұршықпен иіреді. Баламыз сонда түсінбейміз ғой, соның екеуін қатарластырып қойып екі жіпті, ана оюдың жиегін бітеп көктетіп, қолмен көктеп шығады. Мен сол күннен бастап басталды менің. Бұл менің анамның аруағына мың рахмет. Анам аумап түсіп жатқан шығар. Анамнан келген қасиетіндегі. Тамаша. Анамның жолын жалғастырушымын десем де, мен анамды танитындар, біледі ғой, көзін көрген кісілер.
анамның жолын жалғастырып жатырмын. Алғашқы ұстазым анашым дейсіз. Әрине, ананың үстімен келген. Таза, анамның үстімен. Енді мен өтірік айтпай қояйын анамнан деп. Мен өзім бала күнімнен ше әдемі сәнді киінгенді жақсы көрдім. Кейде дүкендерде болмайды, біздің кезіміз қиындау кез болды ғой. Сол кезде сол өзіме ұнағанды жаңағы өзім пішіп, өзім тіге бастадым. 5-ші кластан десем де болады. Бірақ енді менің әкем ұста болған кісі, кәдімгі ұсталықтан ол да әсер ететін шығар. Қанымызда бар деп айтсам да болады. Және туған бауырым Жұмакүл деген сіңлім бар да. Ол менен де күшті. Қолөнер шебері. Бірақ ол шыға бермейді. Ал сонда бізде тұқымнан да барау деп ойлаймын сол. Алтынға кезі қаға мен болдым десеңші. Тамаша. Алмайра ханым айтпақшы. Ана көрген тон пішер деген. Барымыздықта анам стандарты айтып, қыз анасына қарап өседі. Менің анам мен оқушы кезімде киімдер тігіп беретін үстіме. Әдемі киімдер. Қызығатын қыздар. Мен солардың қызыққандарына мен де қызығып үйде бүлдіріп қоятын біраз нәрселерді. Пердені қырқып тастаймын, қуыршақтарыма ойыншық. Барлығы сол киімден басталады дейсің. Барлығы сол бүлдіруден басталады, иә, рас айтасыз. Солай-солай жаңағы технология сабақтында да жақсы бағалар алып жүрдім. Сөйтіп өсе келе студент, мен өз мамандығым басқа, экономистпін. Бірақ тікпей қойдым да, кейін балалы шағалы болғаннан кейін, үйде балаға қарап отырғаннан кейін бір нәрсемен айналысқысы келеді ғой адам. Әрине. Иә, солай жәймедеп тіге бастадым. Сосын Алтынай ханым мені өз өнерлі шеберлер аналар орнына қосты. Сол ұйымда өзімнің қазақ шеберлігімді көрсетіп, өзімнің шеберлігімді көрсетіп, әрине, Тахияфест фестивалінде подиумға шығып, өзімнің киімдерімен бірінші орын алып шықтым. Тамаша. Байқап жатырмыз ғой, өзіңіздің киіміңіз ерекше үлгіде, басқалардан қайталанбайтындай болып тігілген екен. Бұл образды мен кешегі Аламандуда, 15 сәуірде өткен Аламандуда. Ұлттық киім ұлтажары атты тақырып. Ол жақта да бірінші шықтым, бірінші орын алмасам да жақсы әсер алып қайттым. Халық өз бағасын берді дейсіз ғой. Халық өз бағасын берді, әрине. Бағаны халық берді. Тамаша. Жалпы осындай әдемі дүниелерді, тың дүниелерді жасауға идея өзіңізге қайдан келеді? Арнайы дүниелерді оқып, зерттегенді ұнатасыз ба, әлде өзіңіз шығармашылық тұрғыда? Жоқ, еш нәрсені оқымаймын. Негізі мен нағашыларым, біреуі ұста, біреуі суретші, біреуі тігінші, негізі қанмен солай келген өнер деп ойлаймын. Сол кісілерден дарыған. Алма алмағашынан ұзаққа түспеді болды десеңізші. Тамаша. Жалпы осы кәсіби тігіншіліктің, осы кәсіби тігіншілікке барсам, менде осындай дүниелер жасасам деген дүние жаңағыдай іргетасы қашан қаланады адамдардың? Тез үйреніп кете ала ма, әлде оған белгілі бір көлемде уақыт керек пе? Осы тұрғыда не айтасыздар? Иә, ол қанынан сіңген бір жағынан қасиет деп болады ғой. Мен ерекше айтқым келеді жаңағы қолөнер, жалпы айтқым келеді да, қолөнер шеберлері. Солар кейбіреулері оқымай ақ үйінде қанынан сіңген қасиет, жа әсіресе Қызылорда облысының көріп отырған шығар, біздің қолөнер шеберлері үйінде отырып ақ кәсібін дөңгелетіп отыр, өзінің балаларының қасында күйеулерінің бабын жасап, ата ененің бабын жасап, тігінін тігіп табысын тауып отырғаны мені қуантады. Сондықтан бұл қолөнер деген өте қасиетті. Абайдың 33-ші қара сөзінде бар ғой, мал таппақ үшін қолөнер керек дейді. Мал жұтайды, ал қолөнер жұтамайды. Сондықтан табыс табу деген сол кезден ықылым заманнан бастап келе жатыр. Ал көп кәсіпкерлер бар, мысалы Алтынның өзде кәсіпкер. Қазір мына Майрада қызымыз, ол да кәсібін осы нанын напақасын тауып отыр деп айтқым келеді. Дөңгелетіп өзінің кәсібін ашып. Ал менде ақша табу деген менде ондай планда жоқ. Ал менің мақсатым үйретсем екен ұрпаққа, қолымнан келгенді үйретсем, жастарға дәріптесем, өйтіп кәсіп ашып тастап ақша табу менде мақсат емес. Соны әйтеуір көрсетсем, пайдам тисе ұрпаққа деген сондай мақсатта жүрмін да. Тамаша.
Жалпы, енді өздеріңіз алдыға уақытта, уақыт еншісіне қойып отырған дүниелерді осы кезде ортаға салсаңыздар сөз соңында, иә? Алға қойып отырған мақсат деп жатыр, қазір енді нақтылап қайға олар екен мен айтпай қояйын, әзірше. Құпия бола тұрсын, бірақ бізде июн айында, мынау июн маусымда, маусым айында, шілде айында, мынау қыркүйек айында бізде шақырыстар болып тұр. Именно мынау Алтын ханым өзіңіздің мынау 31 шеберіңізбенен біздің қаламызға келіңіз. Біздің мына немізге осы фестиваліміздің несіне қатысуыңыз деп мен қазіргі уақытта шақырту алып отырмын. Құдай қаласа 42 айында өте керемет жақсы жаңалықты естисіздер. Ол жерде мен осы өзі мен айтушы едім. Қазақтың қолөнері бағаланбай келе жатыр еді деп. Бағаланбайды, біздің қазақтың қолөнері еленбей жатыр деп. Қасым Жомарт Тоқаев мырзаға мен өте ырзамын. Қолөнерді біздің дәріптеп жатырған, қолдап жатырғанына. Мен айтатыным, мировой рынок. Айтатым, шіркін, біздің Қызылорданың қыздары, біз жасаймыз, тігеміз ғой, бірақ ешкімге білінбейміз. Біз қазақтар осы жерде қала береміз, көреміз. Ананың бренді, Түркияның бренді, Бішкектікі, Италиянкі, Францияңкі. Сувенир болып қалмау керек дейсіз ғой, иә. Ананың киімі, мынаның киімі, мына Түркияның киімі, Италияның киімі, жаңағы орыстардың пэчворктары, немістердің пэчворк дейді жаңағы, мына ояқта да бар ғой бізде құрақ сияқты, олардың да нелерін істейтін. Сол кезде ойлап отыратын, шіркін біздің қазақтың қолөнері мынау жарыққа неге шықпайды екен деп. Соны Алла тағала мен сияқты армандап жүрген аналар бар шығар, сол арманымызды біздің қабыл етті ма деп ойлаймын. Алла амандығын берсе 42 айында осы Қызылорданың 31 шеберін мировой рингке соған қазір мен жолдаманы алып келісімшартты жасасып жатырмын. Қазіргі уақытта осы шеберлерімде сол СНГ бойынша сол жәрмеңкесіне қатыстырып өздерінің брендін, қазақтың брендін қалыптастыруға, өз киімдерінің, өзінің қолөнер құрақтарының брендін қалыптастыруға соған жұмыс жасап жатырмын қазіргі таңда. Алла амандығын берсе Қызылорданың шеберлері әлемдік деңгейге шарықтатып шығарсам, маған одан артық бақыт жоқ. Мен алда уақытта осы жұмыспенен, қазір дәл осы қазіргі ғана кеше 2 күн болды, сол кісілермен келісімшартта соны жасасып жатырмын. Мен де осындай бізді басқарып отырған, осындай айқын мақсаты бар мына Алтындай ханымның жаңағы басқарып жоспарын жасап отырған қуандырады. Енді оның қасында қаншама қолөнер шеберлері бар. Енді бір жағынан айтатыным, мынау біздің әкімшілік дей ма, соларда бүгін көріп отырса, олар жағынан да қолдау болса деген мақсат бар. Көпшілігі жаңа айтып отырмын ғой, үйінде отырған жағдайы енді онша мақты емес деп айтуға да болады. Сондай аналарға неге қолдау жасамасқа? Өйткені олардың қолынан барлығы келеді. Мынандай қызымызды қай күнде көрініп жатыр, өзінің заманауи мынандай жаңа сән үлгілерін көрсетіп, жастар қызығады қазір. Әрине. Сондықтан болашақта үлкен мақсаттар бар, сол орындалсын деп тілегім менің сондай тілек. Көрсек деген. Яғни алдағы уақытта жан-жақтан осы қолөнерімізге, ұлттық дүниелерімізге қолдау білдірсе дейсіздер ғой, тамаша. Рахмет, бүгін біздің студия төрінен табылып, өздеріңіздің шығармашылық бағытта әртүрлі жетістіктеріңізбен бөліскендеріңізге, алдағы уақытта тек қана тың идеялар, жаңа заманауи ұлттық дүниелерімізбен байланысқан жаңа ерекше дүниелерді күтеміз. Жаңалықтарыңыз көп болсын, бізді қуантатын, өңірімізді ғана емес, Қазақстанымызға танымал шебер аналар жасай берсін дегім келеді. Аман болыңыздар. Сізге рахмет.
дос ерігері Анау манау ұнамайды Шындықты өзіңнен сұрамайды Кебіре өсексіз тұрамайды Әңгімені бір малайды Ла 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 Дегендер десе десін Ла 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 Сөз қосып еселесін Ла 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 Бәрі бір маған енді Ла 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 Сабырым бәрін жемді Анау манау ұнамаса, айтамай әңгіме тұралмаса Мүтірік сөзінен шығалмаса, бәрінде дерске бұрмаласа Ла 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 ла, дегендер десе десін Ла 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 ла, сөз қосып еселесін Ла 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 ла, бәрі бір маған енді Ла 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 ла, сабырым бәрін жемді La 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 la, дегендер десе десін La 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 la, сөз қосып еселесін La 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 la, бәрі бір маған енді La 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 la, сабырым бәрін жемді Эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Бала кішкентай зерттеуші сондықтан ол айналасын тану мақсатында түрлі қарекеттерге барады. Соңғы уақыттары балғындардың байқаусызда жасаған амалдары салдарынан терезеден құлау фактілері көбейіп отыр. Мұның басты себебі баланың үйде немесе бөлмеде қараусыз қалуы салдарынан. Осы орайда бала терезеден құлап кетпес үшін ата-аналар сақтануы керек негізгі ережелер түсінеміз. Назарларыңыз экранда болсын. Барлық атана сақтануы қажет ережелер. Барлық терезеге оны балаға бірнеше сантиметрден артық ашуға мүмкіндік бермейтін ілмек немесе қоршау қою керек. Оларды жиһаз дүкендеріне немесе қарапайым гипермаркеттерден сатып алуға болады. Сондай-ақ ашылатын терезенің тұтқасын алмалы-салмалы етіп жасатуға болады. Сол кезде бала терезені ашалмас үшін тұтқасын алып тастау жеткілікті. Мүмкін болса терезенің тек жоғарғы бөлігін ашқан жөн. Бала мен терезенің алдында ойнамаңыз. Даладағы көліктерді, адамдарды көрсету үшін баланы терезенің алдына отырғызбаңыз. Бала бөлмеде жалғыз болса, терезелерді жабық ұстаңыз. Үстіне оңай шығатын жиһазды терезенің қасына қоймаңыз. Жалпы бала жалғыз ойнап отқан бөлмеге оңай көтере ысыра алатын орындықты қалдырмаңыз. Маскиторға сенбеңіз. Бұл ата-ананың көпшілігі жіберетін қателік. Маскитор бала салмағын көтермейді. Ашық терезенің жанында болу қаупі туралы балалармен әңгіме Лесіңіз, әрдайым терезеге алыстан қарап, қатты жақындауға болмайтынын түсіндіріп жүріңіз. Бала ата-анасының және отбасының басқа да ересек адамдарының әрекетін қайталайтынын және олардан үлгі алатынын ұмытпаңыз. Сондықтан өзіңізде терезенің алдына отырудан, терезеден басыңызды шығарып, төмен салбыратып қараудан және терезе арқылы даладағы адаммен сөйлесуден аулақ болыңыз. Облысымызда сәуір айының 18-25 күндер аралығында борышкер жедел профилактикалық шарасы өтті. Мұндағы басты мақсат әкімшілік айыппұлдарды төлемей, жалтарып жүрген жандарды анықтап, олардың тиісті төлемдерін өндіру. Аталған шараның барысында қанша құқық бұзушылық анықталып, тиісті айыппұлдар салынды. Алдағы уақытта бұл жұмыстар өз жалғасын таба ма? Осы сауалдар төңірегінде студия төріне жайғасқан мейманымыздан толыққанды сұрап білетін боламыз. Ендеше таныс болыңыздар, облыстық полиция департаменті әкімшілік полиция
полиция басқармасының бөлім бастығы Сәбит Сатханбай. Студия мейманына қояр сауалдарыңыз болса, мархабат, байланыс номер экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Қош келдіңіз студия төріне, Сәбит Мырза. Жалпы борышкер жедел профилактикалық шарасы өтті деп жоғарыда айтып кеттік қой. Осы шараның негізгі мән маңызына тоқталып өтсеңіз. Жалпы осы біздің Қызылорда облыстық полиция департаменті бастығының нұсқауына сәйкес біздің облыс көлеміндегі салынған әкімшілік айыппұлдарды қасақана төлемей жалтарып жүрген құқық бұзушылықтарды анықтау және олардың айыппұлдарын дер кезінде өндіру мақсатында сәуір айының 18-25 күндері аралығында борышкер жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Бұл іс-шараның басты мақсаты біздің қоғамымызда, яғни мына жеке тұлғалардың болайын деп жатқан немесе болған қылмыстарды алдын алу, құқық бұзушылықтарды болдырмау мақсатында жүргізілетін іс-шара. Осы іс-шара барысында біз күнделікті полиция құрылымдары облыс көлеміндегі біздің жеке сот орындаушыларымен бірлескен түрде арнайы топтар құрып, күнделікті тәулік бойында қызметтер атқарылды. Жалпы бұл аталған шара биыл нешінші мәрте өтіп жатыр және нәтижесі қандай? Биылғы жылға біз бірінші рет өткізіп жатырмыз. Жалпы жылда әдеттегідей кемінде 90-да бір рет енді әртүрлі біздің өңіріміздегі ахуалға байланысты өткізілетін іс-шара. Бұның біздің іс-шараның бізге жалпы полиция құрылымдарының басты мақсаты бұл жерде айта өту керек айыппұл салу емес. Біздің осы қоғамымыздағы біздің азаматтардың, яғни қоғамға жат өздерінің жасаған іс-әрекеттерін саналы түрде сезіндіру. Яғни бұл құқық бұзушылықты жасаған адам әкімшілік жауапкершіліктен жалтармай, жазасыз қалдырмау. Осыған орай біз салынған әкімшілік айыппұлдарды өндіру мақсатында жұмыстар атқарамыз. Жалпы бізге облыс көлеміндегі бүгінгі таңда 90.900 құқық бұзушылық анықталған. Оларға қатысты 61.918 әкімшілік істеріне 891.491.000 теңгеге жуық айыппұлдар салынған. Олардың 584.000.000 теңгесі өндіріліп отыр бүгінгі таңда. Жаңа айтып жатырсыз қой, басым көпшілігі қай бағытқа тоқталып отыр осындай құқық бұзушылықтардың? Жалпы құқық бұзушылықтар енді қоғамдық қауіпсіздік саласы бойынша, одан бөлек жол қауіпсіздік саласы бойынша екі сала бойынша екі бағытта құқық бұзушылықтар анықталады басым көпшілігі. Яғни жүргізушілердің күнделікті жол қауіпсіздік ережелерін бұзуы, одан бөлек қоғамдық қауіпсіздік саласы, ол енді біздің қоғамға нұқсан келтіретін құқық бұзушылықтар, яғни спирт ішімдігін ішу немесе басқа да жаңа айтып өткендей қоғамға жат заңға қайшы әрекеттерді жасау. Яғни өзіңіз айтып жатырсыз қой, түрлі жаңағыдай заңға қайшы әрекеттер болады деп, иә? Осы заңға қайшы әрекеттерге жаңа бір сөзіңіз айтып кеттіңіз, біздің мақсат айыппұл салу емес деген секілді, иә? Ал осы айыппұл салмас үшін арнайы тұрғындарға алдын ала ақпараттандырылып болмаса, бірінші жасаған қателіктерінде жаңағыдай ескертулер болып тұрады ма жалпы? Енді өздеріңіздің тараптарыңыздан. Ол жерде құқық бұзушылық бойынша біз жалпы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексімен айқындалған. Сол кодекстің ішіндегі ескерту ол құқық бұзушылықтың санкциясында көрсетілген жазаларға байланысты біз заңның шеңберінде шешім қабылдаймыз. Егер де ескерту берілетін баптар болған жағдайда ескерту жасалады. Ол жерде әкімшілік қамақ қалуы кездеседі, немесе жүргізуші куәлігін құқығын тоқтату, немесе айыппұлдар салу деген сияқты санкциялар қарастырылған. Соған сәйкес біз тиісті шаралар қолданамыз. Сөз соңында өзіңізді көріп отырған көрермендерге осы құқық бұзушылықтың алдын алу үшін әртүрлі жаңа екі бағытта айтып кеттіңіз ғой, сол екі бағытқа көбінесе ұшырамас үшін айыппұлға айыппұл төлемес үшін қандай шараларды ескеріп, қандай қағидаларды алғышартқа алып отыру керек екендігін ақпараттандыра өтсеңіз. Енді біз облыс тұрғындарына күнделікті тұрмыс тіршілік өмірде құқық бұзушылықтарды мүмкіндігінше жасамауға, заңға қайшы іс-әрекеттерден абай болуға, одан бөлек жаңа автокөлік басқару кезінде жылдамдық режимін асырмай, заң бұзушылықтарға жол бермеуге, яғни заңнама талаптарын қатаң сақтауға шақырамыз.
Тамаша. Рахмет, Сәбит Мирза, бүгін студия төрінен табылып, өзіңіздің осы құқық бұзушылық саласы туралы толыққанды ақпарат білдіргеніңізге, жұмысыңызға табыс тілейміз. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай құнды жәдігер айдарымен жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Шіркелі ауылдық округі Қалтай Мұхамеджанов атындағы ауылдық мәдениет үйінде орналасқан кітапханада оқимын деген адамға кітаптар жетерлік. Оқысаң парақ-парақтап, тіпті том-томдап алуға болады. Бір ерекшелігі мұнда діни қайраткерлердің оқыған кітаптарын таба аласыз. Айталық, құнды дүниелер қатарында атақты діндар, ғұлама болған тарихи тұлға, Тапал ақынға тиесілі кітаптар коллекциясы бар. Өткенге құрметпен қарап, тарихи құндылығымызды көздің қарашығындай сақтап, рухани дүниені жан-жақты насихатта отырған кітапхана қызметкерлері біздің түсірілім тобымызды көріп, жылы шыраймен қарсы ала отырып, көне кітаптар туралы ақпаратпен бөлісті. Шіркелі ауылдық моделді кітапханасында осы 40 жылдан бері еңбек етіп келемін. 2003-2005 жылы мәдени мұра бағдарламасы бойынша ұлттық академиялық кітапханадан ғалымдар келді. Осы ескі қолжазбалар төңірегінде елдің зерттеп шықты. Сол бізге 2003 жылы Қызылорда облысына мамыр айында келді. Сөйтіп біздің ауылға келіп, біздің ауылдан көп деректер тапты. Тапалақұн бабамыздың үйінен көп деген қолжазба кітаптарын тапты. Сосын Сәлімжан атаның үйінен ауылымыздың Алтынқожа деген бабасы болған әулие соның үйінен шатырхат табылды. Ол сол кездері енді ауылға келіп кеткен осындай бір діни кісілердің көмегімен жаңаға шатырхатты оқытып едік. Сол кездері ол пайғамбарымыздан кейінгі 30-шы орында тұрған сауатты кісі деп берілген, осы кезде тілмен айтқанда диплом екен. Біз соны көрдік. Оны да ұлттық кітапхананың жаңа ғалымдары барып көріп суретке түсіріп алды. Сол кездері Әбу Сағат Молда деген ауылымызда әкеміз бартығын, соның үйінен көп діни кітаптар, әріп әкеміз деген кісі бартығын, Жаңабай атамыз, сондай көп деректер сол үйлерден табылды. Ескі қолжазбалар. Олардың бәрі Құран деп сақтаған екен, бірақ енді кейіннен осындай біздің ауылымызға келді Қалжан ақынның немересі Қасиматолла. Сол кездері келген кездері біз осы кітапханаға алып келіп, жаңағы ұрпақтарының үйіне алып барып, осы қолжазбалардың бәрін көрсеттік. Сол кезде ол кісі келіп бізге мынау оқулық, мынау шариғат заңдары, біраз кітаптардың аудармасыменен бізге тек қана беріп кетті дерегін. Жаңа ұрпақтарының үйіне барып, бұл апа үлкен әже бартығын Күләш әже деген өмірден озып кетті. Сол кісі тұғын негізі сақтап отқан келіні өзінің. Сол әжемізден біз сұрап алдық. Бізге беріңіз кітапханаға сақтап отырайық, келген кеткен адамға тілін түсінбесек де көрсетейік. Мынандай дүние бар қымбат бізде, осындай қолжазбалар деп көрсетейік деп, біз қазір 4-5 жылдың көлемі болды, біз кітапханаға әкеп, кітап көрмесін жасап қойып отырмыз. Бұл Ахтари Кабир кітабы. 19-шы ғасырдың аяғында Қазан қаласында орналасқан Харитонов баспасынан шыққан туындының авторы, түркіден шыққан атақты фахих, дінтанушы, лингвист ғалым Ахтари Муслихиддин Мустафа ибн Шамсидди Ахмад. Толымды еңбекте арабша түрікше 40 мың сөз қамтылған. Осы сынды көне кітаптардың кітапхана сөресінде тұрғанына көп болған. Әттеген айы беттеріне күн түспей күреңсіз өмір сүріп жатыр. Себебі бұл кітаптар терең зерттеуді талап етеді. Ахтари Кабир кітабының авторы Ахтари Ахмад Осман империясының ғұламасы болған бұл кісі. Лингвист, ғалым, дінтанушы, араб әдебиеті мен араб тілін өте терең меңгерген кісі. Бұл кісінің дүниеге келген жері қазіргі Түркия Республикасының Афьон Қаракисари деген жерінде 1496 жыл дүниеге келген. Сондықтан бұл кісіні халықтың көпшілігі Қаракисари деп те атап кеткен. Енді бұл кісінің балалық шағы, бұл кісіге білім берген ғұламалар туралы, ұстаздары туралы дерек өте аз. Бірақ өмірінің ақырына дейін Кутахия қаласында медреседе мударистік қызмет атқарған. Сонымен қатар бұл кісі сонау ғажайып Сұлтан Сүлейменнің тұсында өмір сүрген, Сұлтан Сүлейменнің өзінің жақсы көретін жақындарының бірі болып есептелінген.
сонымен қатар қайтыс болған уақыты 1560-61 жыл деп беріледі. Енді бұл кісінің осы керемет шығармаларының ішіндегі ең құндылығы жоғары лингвистика көне түркі бойынша маңыз құнды кітаптарының бірі Ақтари Кабир кітабы, арабшадан түркше сөздігі. Бұл кітапта 40 мыңға жуық сөздіктен құрастырылған кітап. Және де кітаптың құндылығы бұл лингвистика бойынша көне түркі тілінде маңыздылығы жоғары кітап болып табылады. Сол кезеңде бүкіл Орта Азия мемлекеттерінде діни қайраткерлер осы кітапты пайдаланған. Және де біздің Сыр өңіріндегі діни қайраткер Тапал Ахун осы кітапты өзі қолданысқа енгізіп пайдаланған. Тапал Ахунның пайдаланған кітабы 1899 жылы Қазан баспасынан басылып шыққан, араб тілінде жазылған. Облыстық тарихи өлкетану музейі қызметкерлерінің зерттеуі нәтижесінде бұл кітаптардың ішіндегі тағы бір сирек кездесетін құнды дүние саналатын қаншама ғалымның қаламы шыңдалған Фаттауа Аламгияр кітабына шолу жасалды. Бұл топтамада Құран сүрелері, хадистер, соның ішінде Сахих Әл-Бұхари, Сахих Муслим, Сунан Әбу Дәуд және Жәми әт-Тирмизиден қалған хадистер енгізілгені мәлім болып отыр. Бұл құнды кітаптар әкеден балаға мұра ретінде қалып отырған. Кітапханадағы мұндай адамзат өркениетінің ортақ мұрасы саналатын кітаптар саны 42. Қанша уақыт өтсе де мұқабасы тозғанымен жазулары өшпепті. Кейбір беттеріндегі жазулары көмескі көрінгенімен оқуға болады. Елімізде сирек кездесетін бұл кітаптарға қатысты деректерді қылдан май суырғандай тірнектеп жинап жүрген музей қызметкерінен Әл-Фатава Әл-Аламгирия кітабының құндылығы мен ерекшелігін сұрап білдік. Шіркейлі ауылында Тапал Ахун ұрпақтарының қолында 40-тан астам сирек кездесетін кітаптар сақталған. Олардың көбісі кітапханада, кітапхана қорында енді ауылдың енді сол осы зерттеу бағытында осы бірнеше кітаптар зерттелді. Оның ішінде Фатава Аламгияр деген кітап, бұл негізі өзі Египеттен шыққан екен. 20-шы ғасырдың басында Маймана деген баспадан. Енді жалпы бұл кітапты біз зерттегелі, бұл Моғолстанның 6-шы патшасы, падишахы, кімнің жаңағы Ауран Мухиддин Мухаммед Аурангзебтің жасаған кітабы болып шықты. Енді жалпы бұл кісі, бұл падишах 500-ден астам ғұламаны жинаған, 100 ғұламаны Хиджаздан, Арабиядан, 100 ғұламаны Ирактан дейді, 300 ғұламаны Ауғанстаннан, Пакистаннан, Индиядан жинап, бұл 500 ғұлама осы кітап жасап шығарған екен. Бұл енді ислам әлеміндегі үлкен исламның құқы, ислам құқы және фиқ кітап болып табылады. Енді бұның ішінде Құраннан хадистер бар, өлеңдер бар. Соның ішінде имам Бұхариден, әт-Тирмизиден, сосын жаңа осы кісілердің хадистер, сахих хадистер кірген екен ішіне. Ішінде енді құқық, бұл исламда отбасы, осы оңтүстік Азияның мұсылмандарына арналған екен. Бұл жалпы отбасы, құқық, экономика, сауда-саттық, басқа да осы әлеуметтік жіктелуге байланысты әр топтың өзінің құқығын осы ішіне кіргізген. Бірақ бір қызығы осы 18-19 ғасырларда, енді бұл кітап 17 ғасырда құрастырылған, 30 том болып құрастырылған, кейін оны 6 том болып қысқартқан екен бұл кітапты. Енді бұл қызығы, бұл 18-19 ғасырда бұны ағылшындар бұл заңды жаңағы Фатава Аламгиярды қолдаған. Бұл яғни сол жергілікті осы оңтүстік Азиядағы мұсылман халықтарды осы ұстап тұру үшін мүмкін осындай жаңағы бір неде деңгейді ұстап тұру үшін қолданды ма, сол осы қолдайтын жалпы еуропалықтар. Кейіннен бұны Еуропа ғалымдары Мұхаммедтің заңы деп атап кетеді бұл кітапты. Енді бұл жерде енді Тапал Ахунның бұл кітапты пайдалануы енді фәтуалар, Фатава жаңа Әл-Индия деп жаңа аты бар екен бұл кітаптың. Жалпы осы елдің арасындағы осы діни қызметке пайдалану мүмкін деген жаңа пайдалану мүмкін енді жалпы пәтуаларға байланысты осы кітапты. Енді бұл кітап жалпы оңтүстік Азияда мұсылмандарға арналған осы ислам әлеміндегі бірден бір үлкен еңбек болып табылады. Сыр бойындағы ғұлама оқымысты ахундардың дүниеден ең соңғы озғаны осы Тапал Ахун болатын.
Елішінде сақталған әңгімелердің бірінде 1916 жылы Амангелді Иманов бастаған Ақпатшаға қарсы көтеріліс кезінде қазақтар бастаған соғыстың әділдігін дәлелдеп, пәтуа бектуге батыр өзінің сенімді сарбаздарымен Омар Шипинді Тапал Ахунның батасын алу үшін Торғайдан сырға жібере. Сонда Тапал Ахун бұл соғыс әділ соғыс деп батасын бергенді. Осының өзі оның өз заманында қандай ірі тұлға болғанын аңғартса керекті. Сол Тапал Ахуннан содан келатқан кітаптар сол сандық-сандық болатын түгін осы үйде. Бірақ енді өкінішке орай біресе кирилица болды, біресе анау болды, біресе мынау болды. Сөйтті ұрпағы ол кітапты оқи алмай қалдық. Әрі оқуға рұқсат та болмай қалды, бір жағынан оны оқитын адам да болмай қалды. Сонымен оның көбісін енді атамыздың, Пақырадың әкемнің басына апарып қойды. Бәрі бірге жатып, Тапал Ахун Сарбасат деген жерде. Бір тобын Түркістанға музейге алып кетті, бір жігіттер келіп, қол хатымен бәрімен. 40 шақты кітап ауылдағы библиотекеде тұрды. Бірақ енді бұл бір таңғалатымыз, енді біз оқи алмаймыз. Парсыша жазылған тафсирлер, тек қана дін саласы емес, оның саласында басқа салаларда бар, басқа салаларда бар, түрлі нелерде жазылған болуы керек еді. Сондай бір кітаптары бар осы неде. Көп кітаптары Түркістанда музейде. Соның бір заттары бар, бір сол сояққа апарып өткізген, келіп алып кеткен дейді кезінде рұқсат сұрамын. Бұл кітаптар тарихымыздың қымбат қазынасын айналып, ұлт руханият үшін шын мәнінде үлкен олжа болады деп сенеміз. Мұның барлығы Ахунның табиғатын тануға толыққанды дәру бола алмақ емес. Себебі құндылығы қашанда жоғары бағаланған кітаптар алда әлі де жүйелі тыңғылықты ізденістерге сұранады. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын дәл осы жерден түйіндейміз. Жақсылықта қауышқанша әрбір күніміз Алланың берген сыйы, сондықтан берілген сыйға сай өмір сүрейік. Дана болайық, дара болайық, аман болайық. Love.